Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Эполет милитарист стиліндегі аксессуар. Бұны бізге бүгін Шырын Шыңғысқызы өз жағдайында жасап көрсетеді. Дайынсың ба, Шырын? Дайынмын. Бастайық ендеше. Милитарист стилі. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін пайда болған. Қоймада артық қалған әскери формалардан әйел адамдарға да киім тігіле бастады. Содан бері нәзіктік пен қатаңдықты бірдей айқындайтын стиль аксессуарының жасалу жолы қалай екен? Экраннан алыстамаңыздар. Бізге ол үшін драп материалы керек, түрлі тастар керек, стразалар және тізбектер. Ең алдымен таңдаған материалымыз драптан погонның формасын қиып аламыз. Погонның өлшемдері ені 15 сантиметр болу керек, ұзындығы 9,5 сантиметр болу керек. Сызып алған тік төртбұрышты пішіннің ортасынан погонның формасын қиып аламыз. Әрі қарай дайын погондардың үстіне тастардың бәрін желімдеп аламыз. Эполеттің үстіне қойылатын тастарды жобалап қойып аламыз да, оны арнайы желіммен жапсырып қоямыз. Ары қарай дайындаған погондардың жиегіне алтын түсті тізбекті айналдырып тігеміз. Погонның жиектерін айналдырып тігіп алдық. Енді бұған екінші тізбекті үш қатарлап қосып тігеміз. Енді ең соңында мына үлкен тастардың ортасына майда стразаларды жапсырып әсемдейміз. Міне эполеттарымыз дайын. Небәрі жарты сағаттың ішінде осындай аксессуар жасап алуларыңызға болады. Кеңесіміз қадеңізге жарасын.